Қазақстанда 2017 жылдың 4-ші 90-ында бір қызметкердің орташа айлық жалақысы 163 725 теңгені құрады. 2016 жылдың дәл сол кезеңмен салыстырғанда ол 5,9%-ға өскен. Статистика комитетінің мәліметіне сәйкес, ең жоғары номиналды жалақы қаржы саласында екен. 316,10 мың теңге. Бұл орташа республикалық деңгейден 1,9 есе жоғары. Өнеркәсіп саласында 234,3 мың теңгені көрсеткен. Құрылыс саласындағы мамандардың орташа айлығы 218,1 мың теңге екен. Ел бойынша жоғарғы оқу орындағы мұғалімнің орташа жалақысы 137 мың теңге болды. Ал орта білім беру жүйесінде және бастауыш мектеп мұғалімдерінікі 114 мың теңге. Номиналды жалақының ең төменгі деңгейі ауыл шаруашылығында 96,7 мың теңге. Бұл республика бойынша орташа көрсеткіштен 41%-ға төмен. Жалақы мәселесіне келетін болсақ, біздің соңғы деректер бойынша 2017 жылдың 4-ші кварталының қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының орта жалақы көлемі 163 мың теңге шамасында болды. Номиналды тұрғыда жалақы 5,9%-ға өсті, бірақ өкінішке орай реалды жалақы, ол енді инфляция бағамын қарап шығарылады. Мысалы, егер инфляцияны айттық 7,1% болса, жалақының өсуі 5,9. Демек, инфляциядан аз болды. Сондықтан реалды жалақы 1,4%-ға төмендеген болатын 2017 жылдың 4-ші кварталы бойынша. Бұл негізінен өте сондай дұрыс емес жағдай деп айтуға болады. Осы 2018 жылдың ең басты үкіметтің мақсаты осы реалды жалақыларды позитивті деңгейге көтеру. Енді соған тырысу керек. Сондай ақ әуе көлігі саласында қызмет атқаратын басшылар жоғары жалақы алатын болып шыққан. Олардың айлығы 943,5 мың теңге. Бұл құрылыс саласында барлық деңгейдегі басшылардың жалақысынан 2,3 есе және мемлекеттік басқару және қорғаныс саласындағылардан 7,1 есе жоғары. Шикі мұнайды және табиғи газды өндіру саласында біліктілігі жоғары және орта мамандарда жоғары жалақы 596,9 мың және 513,4 мың теңге алғанын атап өткен жөн. Егер жалақыларды өңір бойынша қарастыратын болсақ, ең үлкен жалақы ол Атырау облысында болды, 288 мың теңгедей. Ең кіші жалақы Жамбыл облысында, орташа жалақы. Бұны енді біліп қойымыз керек, бұл орташа жалақы. Үлкен емес, төмен емес, орташа жалақы. Атырау облысындағы орташа жалақы 288 мың теңге көлемінде болса, ең кіші жалақы Жамбыл облысында 107 мың теңге деңгейінде болды. Егер жалақыларды сала жағынан қарастыратын болсақ, ең үлкен жалақы қаржы саласында болды. Ол орташа жалақы 316 мың теңгені құрайтын болса, ең кіші жалақы көлемі ауыл шаруашылығында 96 мың теңге шамасында болды. Өзге қалаларға қарағанда Астана мен Алматыдағы ұйым басшыларының айлығы көп. Олар 926 мың және 888 мың теңге алады. Ең аз төленетін қызмет оңтүстік Қазақстан, Жамбыл және Қызылорда облыстарында болды. Мұнда басшылар 251 мыңнан 288 мың теңгеге дейін алады. Өңірлер бойынша ұйым басшылары жалақысының ең жоғарғы және ең төменгі көрсеткіштің арасындағы айырмашылық 3,7 есені құрады.